Сәлем балалар, қал жағдайларыңыз қалай? People's Book 36 бет 5 сабақ. Видеоны ары қарай көрмес бұрын каналға тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп алыңыздар. Каналдан сіздер 3-ші сыныптың орыс тілі, қазақ тілі және ағылшын тілінен сабақтар таба аласыздар. Олай болса, бастайық. Listen, point and repeat. What kind of hair have you got? Тыңдаймыз, көрсетеміз және қайталаймыз. Сіздің шашыңыз қандай дейді. Олай болса, сын есімдерді қарап шығайық. Dark hair, яғни қара шаш, иә. Fair hair, ашық түсті шаш, яғни блондинка, солар жатады. Curly hair, бұйра шаш. Ponytail, бұл хвостик, иә, шашты осылай жидаймыз, соны хвостик деп айтады. Brown eyes, қоңыр көздер. Mustache, бұл бізде мұрт. Beard, бұл бізде сақал. Glasses, бұл бізде көзілдірік. Сіздің шашыңыз қандай? Мысалы, I have got ponytail деп айтсаңыз болады, немесе dark hair деп айтсаңыз болады. Менің шашым қара деген сияқты. Exercise 2. Read and complete. Оқим және толықтырамыз. Then look and write yes or no. Одан кейін суретке қарап, я, жоқ деп жазамыз. Мысалы, біріншісі берілген. Linda has got a ponytail. Әріптерді ретімен дұрыстап сөз жазып шығуымыз керек. 2. Katie has got fair hair. Кетидің шашы ашық түсті, яғни бізде Кети қараймыз, дұрыс па? Жоқ. No деп жазамыз, мұнда. No деп жазамыз. Rick has got a beard and a mustache. Риктің мұрты және сақалы бар. Дұрыс па? Дұрыс қой, Риктің мұрты мен сақалы бар. Yes деп жазамыз. Бар болса, Келесі, Aaron has got glasses. Ааронның көзілдірігі бар. Ааронда көзілдірік бар ма? Мына жерде сөз glasses, көзілдірік бар ма? Жоқ. No. Monchi has got big eyes болады, Мончидің үлкен көздері бар. Бар ма? Сондықтан yes деп жазады екенбіз. Осымен 36 беттің тапсырмаларын орындадық. Сау болыңыздар.